Қайырлы күн, құрметті көрермен, армысыздар. Біздің әлеуметтік желідегі тұрақты көрермендеріміз. Бүгін Шаңырақ өнер орталығы өзінің тікелей эфирін бастайды. Сіздермен бірге Шаңырақ өнер ұлттық орталығы. Бүгін бізде құрметті қонақтарымыз, қобызшы, домбырашы, өнер жанашыры, мәдениет саласының үздігі, отбасылық өнерде жүрген біздің ерекше жанұямыз, республикаға, облысқа танымал Елубай Өмірзақов атындағы филармонияның өнерпаздары, оның ішінде Назымбек Молдахметов атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрінің көркемдік жетекшісі Батырбек Байназаров және сол Қазақ ұлт аспаптар оркестрінің домбырашысы Лаура Шахметова. Қош келдіңіздер Шаңырақ өнер орталығына. Бұл жерде енді біраз өнерпаздар, үлкен кішілер, жастар да сұхбаттарын беріп, талай жақсы сұраққа жақсылықтар берді. Сіздерден жақсылық күтеміз. Дегенмен Шаңырақ өнер орталығының тұрақты сұрағы 33 жыл өнерде жүр екенсіздер. Жалпы өнерге қалай келдіңіздер? Отбасы жайында, осы жайында бір кеңірек айтып өтсеңіздер. Рахмет, мен өзім туралы айтып кетейін енді. Лаура өзі туралы айтып жатыр. Мен енді өнерге келген жастайымнан. Мектеп 3-ші класта оқып жүрген кезде Ахметжан атындағы республикалық дарын балалар музыкалық мектеп тыңдармен оқуға түстім. Үшінші сыныптан бастап қобыз аспабында ойнап үйрене бастадым. Сол мектепті 87 жылы бітіріп, одан кейін әскери борышымды атқарып келгеннен кейін 2 жыл Алматы мемлекеттік Құрманғазы атындағы консерваторияға оқуға түстім. Енді ол кезде ұстаздар туралы айтып кетейін. Мектептегі ұстазым Әбдіманап Жұмайбек деген ағайым болды. Сол кісіден тәлім тәрбие алып, күйлерді үйреніп, қобыздың тарихын біліп тереңдеген. Консерваторияда қоспаса Қазақхан деген ағамды оқыған профессор. Сол енді консерваторияның оқушы семья болды. Студенттік күндермен бірге жаңағы салтанат ән би ансамблі бар мемлекеттік. Сол ансамбльде жұмыс істедім кейінгі Құрманғазы атындағы академиялық халық аспаптар оркестрінде де жұмыс жасадық. Енді қостанайға келген сосын айта берейін, өнер сол студент заманнан басталған кез. Өнерге еңбегім. Лаура апай, сен жалғастырсың жалпы. Енді Атырау облысы Индер ауданы Итай деген селода дүниеге келдім. Әкем өзі мұғалім болды, әке шешем. Бірақ өнерге жақын адам дарын маған дарды, сол кісі өзі менен көріп балардың ішінде. Мені қасынан тастамай, сол кісі ертіп өнерге баулыған сол әкемнің арқасы. Содан кейін сол 10 кезде 10 жылдық мектеп болды, 10 жылдық мектепте бітірген кезде сол байқаулар болды. Аудандар орталығында өтті, одан кейін облыс орталығында, сол облыс орталығынан кейін сол 10-шы класс бітіретін жолы Алматыға жолдамамен сол бір жас таланттар деген конкурсқа қарадым. Сол жерде көзге түскен болуым керек. Сол жерден сол совет үкіметі кезінде сондай конкурстар болды. Ол жерге келгенде орын бермейді жаңағыдай. Жолдама береді. Біреуге музыка колледжіне, біреуге театрға. Маған сол направлениеге консерваторияға түсті дайындық курсына. Сол бағым ашылып сол жылы 84 жылы консерваторияға түсіп дайындық курсына, екі жыл дайындық курсын оқыдым. Бақыт Қарабайұлына Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі Бақыт Қарабайұлының класына түсіп сол жерде 7 жыл оқып сол консерваторияда оқып жүріп Батырбекпен кездесіп сол 4-ші курста отау құрып ағады. Енді өнерлі отбасына шыққан десеңіз де болады. Бала кезде өнерге жақын болдыңыздар. Енді отбасын құрған кездерде және қостанайға қай уақыттардан бастап келдіңіздер? Осы жайында ары қарай өрбітсек. Сол енді консерваторияға хабарласып оқып жүрген кезде бір күні
Bosun Hamit Jakbayev деген ағамыз біздің кафедрамен көрісіп отыр, Құржанмен көрісіп отыр. Сол кісі бізді шақырды, Әмірхан Парсаков екеумізді. Осындай балалар Қостанайдан осындай сұраныс келіп отыр. Пәтер береміз деп отыр, жұмыспен қамтамасыз етеміз деп отыр. Оларға асана керек болады деген. Дайын асана ұшақтан құрып, жіберуіміз керек сендер деп айтты. Асана жинаңдар. Содан кейін кім бар? Бұл Назымбек бар ғой бізде. Торғай жақтан арқалықтан Қостанайдан. Сол Назекен істеп, тағы да Ержан Сәбіле деген томбашы қорышы балалар жинап. Отбасылық жұп. Біз бар отбасылық жұп. Сонымен ансамбль дайындап, жинап береміз. Бір ай бойы сол консерватория қабырғасында концерт бағдарлама дайындадық. Сол бір айдан кейін бізге келіп жаңағы Қостанай облысынан делегация келді. Оның жаңағы әкімнің орынбасары Бағила Бермағанбетова атамыз. Сосын жаңағы басқарма мәдениет басқармасының бастығы Бима Ғабылқызы. Сосын Ерубай Мырзахов атындағы филармонияның директоры Рыченко Владимир Васильевич. Сол үш адам біздің жаңағы концертіміз сол консерватория қабырғасында тыңдап өте қуанып бізге осындай керек келіңіздер деп бізге сол самолетке билет алып осындай 1993 жылдың маусым айында 20 фирмаларында болу керек самолетпен ұшып келді. Бұл кезде облыс әкімі үлкен Кенжебек ағамыз сол кісі бүкіл Қостанай облысының бүкіл басқармаларын бәрін жинап филармонияның залында біз сол бір сағат жаңағы концерт бағдарлама бердік, концерт бердік. Ол кісілер бәрі қуанып жексі риза болып содан кейін жаңағы концерттен кейін бізге шай берілді. Бүк ағамыз отырып домбырасы тартып содан кейін сол жерде бәрімізге квартира береміз деп уәде берілді. Келісімшарт қол тұрдық сол жерде бәріміз. Содан кейін бір жылға жетпейтін уақытта келдік қой бәріміз. Қостанайымыз 93 жылы концерт беріп договор алып жаңағы отырып кеттік. 94-тің басында келдік. Сол кездегі сол жаңа уәде жағдай жасалды ма сол? Жасалды. Енді жаңа сол ансамбль жайында әдемі әңгімені енді бастадыңыз. Жалпы өнер жолында сіздерге 33 жыл болса, сол өзіміздің мынау облыстық Ақжелең ансамблінің бүгін құрылғанына 30 жыл. Сол Ақжелең ансамблінің қатарында келе жатқандарыңызға сіздерге де 30 жыл деген болады. Иә, 30 жыл. Енді жалпы осы Ақжелең ансамблі жайында толығымен тағы да айтып отырсақ, қалай құрылғаны, қандай қиындықтар болды? Сол енді біз өзіміз жан жақтамыз ғой, жаңағы орай айтып отыр, атап отыр. Мен өзім Алматы облысының жаңағы жетекшіміз Әлімжан Абсадықов Қызылордадан жетіп отыр. Жаңағы отбасылық азамат пен азаматшылар Жамбыл облысының тумалары болды. Осы жақтан тек қана Назекен болған. Сонда ең бірінші сол 94 жыл келіп бәріміз сол студенттік консерватория қабырғасынан келген балаларымыз ғой. Ең бірінші қыс болайын деп жатыр. Қостанайды қыс суық деп еститінбіз. Қыстан аман шығайық деп бір бірімізге тілейтінбіз. Сол келген жылымызда сол Бейімбет Майлиннің 100 жылдығы болды как раз. Таран ауданында. Оған барып концерт беріп тамаша болды. Сол 95 жылы сосын жаңағы ең бірінші конкурсымызға бардық Мәскеу қаласында. Ұлы жеңістің 50 жылдығына орай. Ақжелең ансамблі. 95 жылы Мәскеу. Ең алғашқы шетелге шыққан сол кезде. Сол жаңағы халықаралық конкурста екінші орын алып лауреат болдық. Содан кейін біздің еңбегіміз басталды. Қандай концерт болмасын, қандай іс шаралар болмасын. Көптеген конкурстарға бардық, оның бәрін айта берсек тізбектеп айтатын көп бәріне. Енді өнер болғаннан кейін өзі әрбір менің бағытымда қарап отырсаңыз, сауда болсын, кез келген іс шара болсын, болмаса бір өнер болсын соның ішінде. Бірақ Ақжелеңнің бір шарықтау шыңы қай кезі?
30 жылдың ішінде мына уақыттар дүркіреді, болмаса мына уақыттар аздап құлдырады деген болды ма? Құлдыраған жоқпыз. Ең басында жаңағы Батырбек айтып отыр ғой, дүрілдеген жаспыз, жалындап тұрған жастар келген кезде жаңағы бағдарламада өзіміздің қазақ халық композиторларының күйін, халық әндерін алып келдік. Осы жаққа программа өте мықты болды. Сол жалындап тұрған жасымыз ең шыңы сол күшті кездеріміз, сол консерваторияға келген жолдастарымызбен бірге жүрген, сол еңбек істеген уақытымыз. Бірақ та құлдыраған жоқ ансамбль. Қашан да біз алдамыз. Жыл сайын қосып отырдыңыз. Кәсіби жаңағы ең бірінші ашылған осы облыста кәсіби ансамбль тұңғыш осы біз деген сияқтымыз. Сондықтан біздің беделіміз өте жоғары. Қостанайды танытқан, республикаға, шетелге танытқан ансамбль деуге болады. Кәсіби ансамбль. Әрине сіздердің еңбектеріңіз оған енді сөз жоқ. Дегенмен енді біздің жаңа айтып кетейін, қосып құлдырайтын бізде уақыт болған жоқ. Жаңа айттым, ең бірінші конкурсымыз Мәскеу қаласынан басталды, 20 жылдық. Одан кейін жаңа көптеген конкурс республикалық, мемлекеттік, халықаралық. Сол бір конкурстан кейін бір конкурсқа дайындаламыз. Содан кейін үнемі дайындық үстінде жүрдік қой, форумда жүрдік. Жаңа шетелге шықтыңыздар, республикалық деңгейдегі жаңа облыстарға бардыңыздар. Ол кезде де бір заманның өзі былай 93 жылдардан бері қиындау кезеңде болды. Сол кездерде бір қолдау қалай болды? Облыстық жаңағы мәдениет басқармасы болсын, жоғарыда әкімшілік болсын, жаңағы жолы бар, несі бар, қолдау болды ма? Енді қолдау жаңағыдай айтып отырсыз, жаңағы біздің департамент басшысы Рима апамыз біздің анамыздай болды. Солай айтсақ өтірік емес. Енді ол кісі үнемі бізді көз алдында қарап отыратын. Жаңағы филармонияның директоры Владимир Сещереченко, ол кісі әкеміздей болды. Сол екеуі енді нағыз кризис деп айтады ғой, сол біз нағыз кризис сол кезде болған сияқты болып көрінеді менің көзіме. Себебі қазір кризис деп айтқанмен елдің бәрінің жағдайы жақсы, жастардың бар, пәтерлері бар. Ол кезде өте қиын жағдай болды, даже 6 айға дейін ақша болмай отырған уақыттар болды. Сол кезде қалып малын, бар малын сатып, соны ғана жаңағы балалар студент болса соған малын сату арқылы беріп ақшаларын етіп әйтеуір, бірақ енді өлтірген жоқ қой, алла тағаланы өлтірмейді ғой, дүниесігі бар. Сол кезде біздің жаңағы ақшамыз үзілген жоқ. Айсайын марапатымызды алып отырдық, еңбек ақымызды. Сосын жаңағыдай жағдайымыздың бәрін ол кезде дүние дегенді қумаймыз, тамағымыз тоқ болса, көңіліміз жақсы, әр нәрсе әр уақыт өзінің несімен қызық, уақытымен қызық. Сондықтан да өте ризамыз сол кездегі даже жаңағы қолдау көрсеткен, даже әкім қолдау көрсетті отыратын сияқты болып сондай сезімде жүретінбіз. Сондықтан бізде ондай қиыншылық болған жоқ. Онда ақжелеңде ансамблінің құрамында 30 жыл бойы келе жатсыздар, бәрін мен ойлаймын сіздер көрдіңіздер, білесіздер. Жалпы қазақта мындай сөз бар, өнердің жауы жаны құштарлық, өнердің жауы іштарлық дейді ғой. Бір қарсылық білдірген, бір аяқтан шалу, ол тек қана қазаққа емес, шамалы қостанайдың жасары жоқ, ертеректе шамалы орыс шалу болып айтып жатады. Бір сондай аяқтан шалу, бір қарсылық білдіргендер болды ма? Болған жоқ қой. Енді ішінде жүрдіңіздер ғой. Біз ол кезде енді жаспыз ғой, мұндай өзіміз жаңа араласамыз, ойнап күліп жүреміз, келіп ансамбльмен дайындаламыз. Одан кейін барып қатарына жаңағы сол жылдары Ахмет Байтұрсынов атындағы Қостанай мемлекеттік университетінің музыка факультеті ашылды. Адамдар Сухан ағамыз сол жерде ашып, музыка бөлімін ашып, ол жерде күйшілер және әншілер нелер болды. Сол жақта біз мұғалімдік дәріс бердік. Енді былай қарсы тұрған ондай іштен ешкім болған жоқ бізде, ешқандай. Оны көрмейміз де, мен өз жаңағы достарымыз айтады, придираться нечего деп. Сондықтан бізді өзі көтеріп отырса, сол енді болашақта сол университетті бітіріп шыққан біздің шәкірттеріміз өзіміздің ортамызды толықтырды кейін.
Bunun kiyin suraklara cevap verir misin? Şimdi Ağjelek ansamblinin eski alğandan kiyin, bu yerde Nazımbek Moldahmetov ağamızda aytpa mümkün emes. O kişinin eңбегі zor, ansambl üçün bolsın, her bir өнерпаз үшін болсын сол құрамдағы жанын салып, шындап келген кезде әр қайсысына жанашырлықпен қарап деуге болады. Өйткені өнердің жанашыры сол кісіні айтуға болады шынымен де. Енді сол 2000-ші жылдардан бері болу керек ол кісі жан жетекшілігі. Енді кейінгі қазір жастар келіп жатыр, ол кісі сіздерге қолдау білдірді, бүкіл өнерпаз қолдау білдірді. Кейінген жастар келіп жатыр, қазір жастарға сол пәтер болсын, басқа болсын қолдау білдіріп жатыр ма? Кейінгі жетекшілер, кейінгі басшылар жағы, сіздердің құрамдарыңызға келіп жатқан жастар бар ма? Иә, әрине. Енді уақыт өте келе жаңағы ажырым жаңағы өзіміздің семьял жағдайымен жаңағы ұжымдағы жаңағы адамдарымыз елдеріне көше бастады. Ержан Сәуле деген азаматтың азаматшыларымыз өздерінің отанына таразға келді. 99 жылы көшіп кетті. 2000 жылы жаңағы семьял жағдайымен Әлімжан Әбсадық өзіміз жетекшіміз ол да Қызылордаға көшіп кетті отбасын жағдайымен. Сол 2000 жылдан бастап Назекен өзі жетекші болып Ақжайлаудың қолына қойды. Сол жаңағы айтып кеткен университеттің өзіміз бітіріп шыққан ұл қыздарымыз өзіміздің шәкірттеріміз Ақжайлауға жұмысқа қабылдадық. Оны атап айтып кетсек, Назгүл Молдахметова, Сапар Молдабеков, Азамат Незарипов, Айгүл Молдахметова, Мәлік Нұрғалиев сияқты өзіміздің шәкірттеріміз және осы Қостанайдан жүрген орыс оркестрінің музыканттары Сергей Уваров, Светлана Семенова деген музыкант. Ұл қыздарымыз сол біздің ажырымды жұмыста кіріп орналасты. Содан кейін енді қазір сол состав әлі бар енді Назекен енді өзі осы жақтың тумасы болғаннан кейін өзінің несі болғаннан кейін осы азамат болғаннан кейін өте жан ашып басқа көзбен қарап жаңағы Ермат Сүйіп деген сияқты ағамыз композиторлерге осы жақтың ән күйлерін жаздырды. Сондай үлкен бір еңбек сіңірді. Қазақ өнеріне мықты еңбек сіңірді ол кісі. Ол ерекшелігі алдын ала өзінің нелері мықты тұғын, ондай идеялары көп тұғын, алдын ала көріп тұратын қасиеті бар тұғын. Жаңағы ұйымдастыру жағы өте жақсы болды ол кісі. Сол жағынан сосын жаңа көре біл жастардың өзі жаңа өзі сол институтта университет қой ол кезде алдан жар башқан кезде өзі зат кафедраның университет сосын жаңағы өзі домбырашыларды оқушылардың сол мықты деген оқушылардың жаңа алды ғой өзін біздің жігіттер келіп қалып қайтадан орын толтыру керек алыстан іздеген жоқпыз қасымыздан тәрбие енді кейіннен қазір осы қосылып жатқан жастар бар ма енді Ақжелеңді толықтырып отыру 30 жылда енді елші ел почти жаңа ғой соны жалғастыра берейін жаңағы Назекен сол бастап сосын әрқашанда осы кадр тапшы ғой бізде өзің айтып қалдай кадр тапшы музыкант жетіспейді аз жаңағы өзіміздің университет ол да ұзаққа барған жоқ кейін жаңағыдай жаңағы музыкалық факультет оның ішінен жабылып қалды да сосын пединститутқа ауысып кетті жаңағы пединститутен ол жақта жаңағы білім беру несі басқаша болып кетті да содан кейін біз әрқашанда теледидарға шыққанда газет журналдарға сұхбат бергенде Назекен екеуміз айтып жүретінбіз мына рудныйдағы музыка колледжі осы қостанайға аударсақ қой жақындатсақ қой бүкіл сол кезде әр облыста қазақ ұлттық аспаптар оркестрі ашылыпты сол біздің облыстан шіркіндай оркестр ашсақ қой деп сөйтіп армандап жүретінбіз бір күні сол енді не істей сұрай берсең жаңағы не дейді ғой ұрай берсең құдай береді дегендей ол кезде 2003 жылы облыс әкімі Шүкеев болатын Шүкеев ағамыз сол кісінің құлағына жетіп әйтеуір рудныйдағы музыкалық колледжді осында ауыстырамыз деген сыбыс келді біз қуаныштымызда шек жоқ бөркіміз аспанға лақтырып қуанып жүрдік бір күні аяқ астынан ол кезде назарбаев президент келіп сейіл күні келіп Шүкеев ағамыз немізді
әкіміз алып қайтты. Содан кейін бұл сұқсыға қазан жабылы күйінде қалды енді. Бірақ енді Құдайға шүкір 2008 жылы оркестріміз аштық. Ол енді ол да сол Назекең жаңа өзінің еңбекқорлығы, талапкерлігі еңбегінің арқасында сол оркестріміз ашылып, сол жан жақтан музыканттар шақырдық. Айта кетсе жаңағы Қоштайдан келді музыканттар, Қарағандыдан келді, Талдықорғаннан келді, академиядан бітіріп келген музыкант жас балалар келді, Құрманғазы атындағы консерваториядан келді бірталай. Сөйтіп 40-40 үстінде шақты адам жиналып, өзіміздің жаңағы жерден ансамбль біз осындай мирас ансамблі бар қосылып оркестрді аштық. Оркестрдің құрамында 40-тан аса қазір өнерпаздар. Ол оркестр енді осыдан 2 жыл бұрын қателеспесем. 2008 жыл құрдық. Осы Назби ағамыздың атына берілді ғой. Иә, иә, иә. Назбек Балахметов атындағы Елубай Мырзахов атындағы филармонияның жанынан құрылған облыстық қазақ отбасылардың оркестрі. Енді жетекшілігін өзіңіз жасайсыз. Енді осы орайда тағы айтқымыз келеді. Ақжелең ансамблі жайында әңгіме болғаннан кейін 23-ші ақпанда 30 жылдық мерейтойына орай Аманат атты концертін бергелі жатыр. Елубай Мырзахов атындағы жастар жаңағы жастар сарайында облыстық филармонияның үлкен залында кешкі сағат 18:30-да Аманат атты концертті көруге шақырамыз. Ақжелең ансамблі 30 жылдық мерейтойына арналған. Жалпы енді шаңырақ болғандықтан отбасына да бұрын сақ дейміз осы орайда. Үйдегі ерзайыптылар көп кісілер айтады, ол үйдерде ерзайыптылар біреу қиындықтар бар ма, қиындықтар соған ма? Көп кісі айтып жатады, енді екеуі бірдей өнерде жүрген қиын деп. Қандай қиындықтар бар? Қалай жеңдіңіз деп? Жоқ, айтпаймыз. Менің ойымша, керісінше бірге жүрген жақсы сияқты, бірге жүреміз. Бүкіл енді жаңа айтып отырмын ба, біраз жерді шарладым. Алыс жақын шетелдердің бәрін көрдік, соның бәрін отбасымызбен бірге көріп жатырмыз. Енді басшағында жаңағы балалар кішкентай кезінде қиындық болатын шығар сәл, бірақ оның өзінің бір реті табылып тұр. Жолдастарымыздың кемшіліктері әртістер емес, кішкентайлардың келіп отырған кезде кейде балаларымызды соларға тастап кеттік. Одан кейін садик болды, мектеп оқыды, өздері өсті балалар, екі ұлымыз бар, Құдайға шүкір. Өздерімен өздері бірінші алла ғой, алланың арқасында өздері ретін салып тұрады. Ал енді бірге жүрген өте тамаша, бірге әңгіме айтамыз стол басында, ойымыз бір жерден шығады, бір направлениеге қараймыз деген сияқты. Енді балалар өсті деп жаңа айтып жатсыз, өздеріңіз отбастарыңызда сіздеріңіздеріңіз жалғайтын өнерді жалғап жүрген балалар бар, өнерде жүргендер. Үлкен ұлымыз, екі ұлымыз бар, Сағындық, Қуандық деген. Сағындық деп атасы мен әжесінің сағынып көрген балалары, немерелері. Сағындық, одан кейін артынан Қуандық келіп, қуанып қойды аттарын. Сағындық экономика жағынан кетті, ол банкте істеді, қазір өзінің кәсібі бар, Алматыда тұрып, екі ұлымызда. Кіші ұлымыз Қуандық, әке шешенің жолын қуып, музыкант болып, осы жерде музыка мектебін бітірді. Света апайымнан, Семенова Светлана Васильевнадан 7 класын бітірді. Одан кейін Алматыдағы Чайковский атындағы колледжге түсіп, сол жерден жақсы бітіріп, консерваториялық грантпен түсіп, колледжде жүрген кезде лауреат атақтары бар, өте өзін жақсы көрсетіп, кларнет аспабы бойынша үрмелі аспаптардан. Сол консерваторияда оқып жүріп, Алматыдағы мемлекеттік үрмелі аспаптар, духовой оркестр дейді ол мемлекеттік. Сонда қабылдан үшінші курстан бастап, одан кейін бітіргеннен кейін сол өзінің мамандығымен сол оркестрде қазір Құдайға шүкір жұмысын қызмет жасап жатыр. Екеуі де отбасылы. Ел жаққа қарай, өздеріңіздің жандарыңызға қарай тартып көрмедіңіздер ме? Әлде сыртты қалай ма? Қазір жастар енді сырт жақта үлкен. Ол енді өзімізде енді түбі елге барамыз ғой енді. Әзір осы жақта қызмет бабымен жүрміз.
Сосын туған достың бәрі Алматыда, оларға өз Алматыда тұрды, екі баламыз да студент кезімізде дүниеге келген. Олар ғана барып сол Алматыға тартып тұратын сияқты Алматыға алмады, екеуінің қалауы бойынша. Қазіргі жастардың есептесеміз ғой өмірлерімен. Солай қалағанда өздерінің қалаулары бойынша сол жақта қалады. Бізде қарсы болмадық, себебі қанша дегенмен енді біз бір Қазақстанбыз ғой дегенмен де өзім туған жерімде өздері қалап тұрсыз. Осы жасқа келіп әлі студент сияқтымыз. Бір жыл бойы осында жұмыс жасаймыз да жаздың күні каникулға кеткенде чемоданымыз арқылы Алматыға барамыз. Мамасы бар, мамамыз. Жаңа Наурыз апайымыз айтып қалды, жолдастарымыз болып балалар кішкентайда қалдырып кетіп жүр деп. Жақын дос, жақын жолдас, өз адамның, әр адамның әр отбасын болады ғой. Дегенмен материалды тікелей сізге қояйыншы, дос пен жолдастың айырмашылығы неде? Өзіңіздің ортаңызда, өмірде, өнерде жан досыңыз бар ғой. Енді достар көп қой. Соның ішінде мынау деп айтыңызшы. Жан жолдас деген енді шынымен де саусақпен санағандай. Олардың енді орындары бірдей болады. Енді шынын айту керек бұны. Жан жолдасы назекең бар еді, ол енді айтқанмай үзең үлесіміз еді. Сонау консерваторияда таяқ келсі бірге келген еді. Сонау 1989 жылдан бастап бір бөлмеде жатып, бір қара нанды бөліп жеп, осы Қостанайға бірге келіп, осында қаншама тірлік істеп. Енді қайтесің енді. Ажал сондай болды. Құдайға, Аллаға да жақсы адам керек дейді. Сол енді Құдайға шүкір жолдастар бар еді. Бар. Сол бірге құрылғанда жолдастар ерекше сияқты. Қазір қай облыста тұрмасын, біз әлі де бір біріміздің хабарласып тұрамыз. Құдайға шүкір қазір енді мына қазір даже менімен де сөйлесе береміз, жаңағы бір біріміздің бетімізді көріп отырып тойдан қалмаймыз. Әмжан деген біздің жан жолдасымыз Қызылордада тұрады. Сәуле мен Ержан балаларымыз енді ол заман жас болды, одан кейін енді қазір балаларымыз үлкейіп үйленген заманда да үйленіп тойымыздан бір біріміздің біреуін де қалдырған емеспіз. Олар да жүгіріп келеді. Одан кейін жаңа өзіңіз айтып жатсыз, 50 жас үлкен той жасадық. Ол кезде де бүкіл жолдастар келіп көңіліміз түзу бәріне де, бірақ Атырау жақта да жан жолдастарымыз бар. Жақсы. Лаура бай, енді тікелей сізге қояйын сұрақты. Отбасының бақыты неде? Кейінгі жастарға үлгі ретінде қалай жеткізесіз, қалай айтасыз? Отбасының бақыты бір-біріңді түсініп, бір-біріңді сыйлап, бірінші алла қосады ғой шынымен. Сол өзіңнің көңіліңнен шығатын адамға кездессең, сол бақыт шығар деп ойлаймын. Оның үстіне енді Құдайға шүкір өзімді бақыттымын деп санаймын. Қай жағынан болса да енді өксігімді жолдастың алдында да беделі бар. Ағайын туманның алдында да өте беделді. Осының қасиеті бұл адамға жақын, сосын жақсы көретін туыстардың бәрі, өз туыстары болсын, өз бауырлары болсын, менің бауырларым болсын. Сондықтан да сыйлымыз солай кездессе, сосын жаңағыдай бір бірімізді түсіністікпен қарап, енді сыйлай болғаннан кейін болады ғой, саяқ сыйдырып алмай тұрмайды. Сол кезде де біріміз басылып, біріміз жаңағыдай жолымызды беріп отырсақ, сонда бәрі нормально болатын сияқты. Бірде ақылды, бірде сабырлы болу керек дейсіз. Тамаша. Батырбай аға, 2018 жылы жеке концертіңізді беріпсіз. Жаңа концерт қашан көреміз? Құдай қаласа. Жоспарда бар ма? Құдай қаласа енді ол. Ол кезде енді шынымен де аяқ астынан туындаған. Сол шай ішіп, үйде отырып, қонақта отырып, назекең бар ол кезде. Сонымен енді елу жасқа келіп қалдым да. Сосын бір осы жоспар болып қалай істесек па концерт береміз деп назекеңде. Сол жылы тұрып бағдарлама құрып, кім шақырамыз, ана шақырамыз, нағасын шақырамыз. Сол жерде сол ұйымдастырып, аз уақыттың ішінде. Сол бағдарламамен дайындалып, сондай концерт болып өтті 2018 жылы. Енді құдай берсе бар ғой енді жоспарда. Болған кезде хабар болады ғой. Міндетті түрде есеп беремін дейсіз ғой. Жақсы, тамаша сұхбатымызда өзі біраз
сұрақтар қойып жатыр, жауаптар болып келеді. Бір-біріміз елге деген тілектеріміз, сұхбатымызда ақ тілектеріміз деп атасақ. Ал енді құрметті көрермендер, айтамын, ең бірінші осы отбасыларыңыз аман болсын, ел жұртымыз тыныш болсын. Мына болып жатқан, әлемде болып жатқан нәрселердің бәрі аулақ жүрсін. Қазақ еліміз тыныш болсын әрқашан. Сол енді қостанайлықтар, құрметті қостанайлықтар, сіздерде алдымызда болайын деп жатқан 23 ақпан күні Жастар сарайында өткелі отырған Аманат атты Ақжелең ансамблінің 30 жылдық мерейтойы тойына байланысты концертімізге шақырамыз. Келіңіздер, көріңіздер. Аман болыңыздар. Рахмет, уақыт бөліп келгендеріңізге. Енді аздап уақыттарыңызды алып жатсақ, кешірім сұраймыз. Дегенменен облыстық мәдениет басқармасының қолдауымен, облыстық филармония ұйымдастыруымен Аманат атты концертті тамашалауға тағы да шақырамыз. Құрметті көрермен, 23 ақпан күні кешкі сағат 18:30-да келіңіздер. Құрметті Батырбаева Лаура апай, біздің енді облыстық халық шығармашылық орталығы, шаңырақ өнер орталығы өздеріңізді құрметтеп, алғыс хатпен марапаттағымыз келеді. Толықорғай өңірінің өнері мен мәдениетіне үлес қосып, 30 жылдан аса еткен еңбектеріңізге алғыс білдіремін. Ұлттық өнерді ұрпаққа насихаттап, ұлт аспаптарымызды жаңғыртып келесіздер. Өнер жолында отбасыларымызбен атсалысып жүрген өнер жанашыры деп бағалаймын. Сіздерге мықты денсаулық, отбасыларыңызға құт береке, қызметке абырой, толағай табыстар тілеймін. Құрметпен Дамир Қалқай. Шын жүректен құттықтаймыз. Сұхбаттарыңызға көп рахмет. Отбасыларыңызға аман тілейміз, аман сау болыңыздар. Балаларыңыздың той қуанышын көріңіздер. Құдай қаласа шығармашылық кештерімізде жолығайық деген ниеттеміз. Құрметті көрермен, көп көп рахмет. Сіздермен бірге болған шаңырақ ұлттық өнер орталығы.